Алматы облысының Панфилов ауданында нұрлы жер бағдарламасы бойынша 7 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Оған қазынадан 3 миллиард 175 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аумағының бір бөлігі Нұркентте жаңа үйлер бой көтеріп, қала аумағы жылдан жылға көркейіп келеді. Былтыр мұнда нұрлы жер бағдарламасы бойынша 60 пәтерлік 2 көпқабатты тұрғын үй пайдалануға берілген. Ардақ Айбарұлы әңгімелесін. Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан Нұркент қаласында қазір 3000 адам тұрады. Қорғас маңында салынып жатқан бұл жаңа шаһардағы халық санын болашақта 100 мыңға жеткізу көзделіп отыр. Мұнда мектеп, балабақша, аурухана сияқты әлеуметтік нысандармен қатар көпқабатты тұрғын үйлер салынуда. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша өткен жылы Нұркентте 2 тұрғын үй пайдалануға берілді. Соның арқасында 120 отбасы баспаналы болды. Бағдарлама бойынша біз 2012 жылы арызға жазылып қойғанбыз, өтініш білдіріпші. Сонымен биыл келіп отыр. Өте қуаныштымыз. Барлық қазақстандықтар, осындай жас отбасылар, мемлекеттік қызметкерліктер, істеп жүрген қызметкерлердің барлығы осындай үйлі болып жатыр. Ал тағдырдың жазуымен мүгедек арбасына таңылған Күләйхан Рахманова 1991 жылдан бері тұрғын үй кезегінде тұр екен. Кейуана Нұркенттен салынған жаңа үйден жақында бір бөлмелі пәтер алды. Жағдайым қиын болып, жүре алмаған кезінде коляскада отырғаннан кейін осындай үй алсам деп көп армандап едім. Бүгінгі мінекей тілегіміз орындалып, рахметімді айтамын. Жақсы қуаныштар, жақсылықтар бола берсін деп тілеймін. Жаркентте 1700-ге жуық тұрғын баспана кезегінде тұр. Ал Панфилов ауданы бойынша 9000 адам жер телімін алып, жеке үй салуға ниет білдірген. Жаркент қаласындағы 114 гектар жер аумағындағы жасалып жатқан ИЖС 183 учаске и 38 көпқабатты тұрғын үйлерге арналған жер учаскелеріне жол, су, электр жүйесі бәрі тартылып, дайын тұр, биылғы жылы өткізіледі, пайдалануға беріледі. И сонымен бірге Жаркент қаласының қасында 40 арендалық тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сметалық құны 330 миллион. Ол да биылғы жылы жылдың аяғында пайдалануға беріледі. 130 мыңға жуық халқы бар Панфилов ауданы осылайша жылдан жылға өсіп өркендеп дамып келеді. Оған әрине ең алдымен Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығының ашылуы оң ықпал етті. Соның арқасында халықтың тұрмыс тіршілігі түзеліп, жағдайлары жақсара түскен. Әр үйдің ауласында бір-бір жүк көлігі мен жолаушы тасымалдайтын автобустар тұр. Осылайша ауданда кәсіпкерлік нысандары көптеп ашылып, тіршілік қызғызға айнап жатыр. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.